Селам алейкум, азиз телесерчилер. Хэштег «Иштег» программасы Кения Оз Йоланы Крымның Дженюби тарафларына йолладым. Онда да ғайры менің архамда Крымда ең юксек сайылған шеләле Учансудыр. Бұның ұзылығы 100 метрге яқын. Онда да ғайры бұ ерде бір сәнеде 50-ге яқын литр су ақа. Демек, Учансу дейлер су ұшқанны көре білесіңіз, чүнке менің енді сачларымға да яғмұр кебі тама. Демек, программамыз мирақлы олажақ, анда нелер олажақ деп түшінсеңіз, сейретіңіз. Қырым Русия сыңырларында олған вақытында құрылған Воронцов сарайы. Ербір инсанның диққатыны желпеткен тышарыдаки истират бақчасы. Екі депа қарманымыз Аметхан Султанға бағышланған музей ве оның евы. Сыджақ қавені ичерек медени топланмаларыны сейір еткен ер. Тарихның эсас излері олған соқақ чешмелері. Ер кезге белі олған ресам Айвазовскінің илхамланған ері. Эфсанелерге бай олып, Қырымны гүзеллештірген Ай Петридағы. Авропада бірінші сайылған бала санаториясы. Көргеніңіз кібі біз Алупка шәріндеміз. Шымды мені мархамда әркезге белі олған Михаил Воронцовның сарайыдыр. Бұ сарай Қырым Русия империясына қошылғанда әмберлі құрылды. Бұ сенелерге кешсек 1828 сенесі. Сарай ақында чоқ шәйлеріні бөлмеге істесеңіз, бізден айрылмаңыз. Сарайның енді іш тарзына келсек, умен алғанда сарай 20 ел девамында құрылдым. Насыл одада деп түшінсеңіз, бұратлық одасы әлбетте диварларына бақсаңыз, орнеклер, гүзел чечеклер ве япрақлар. Ер бір чечекні сіз қайтарып олама жақсыңыз, чүнке айны үслюпте, инглес үслюбінде құрылған бөлі әжайып одашық ве ондан да ғайры көргеніңіз кібі отырғышлар ратлық одасы ве умен алғанда бұ ерде театр, ев театры олған екен. Демек, бұ ерде перделер ачыла ве санат істерлері дүняға келе. Бұзым санатымызда беллідір, ендейсе девам етеміз. Ендейсе қыш бағына кечеміз, бұ өсімліклерінің тарихы от деверіні ифаде еті, оның тамырларыны ве яңы бұр илхамларыны көре білесіңіз. Умен алғанда бұ өсімлікнің яшы 180 яшындадыр. Тасавур етіңіз, бұ ерге келген инсанлар умен алғанда қыш вақытында ажайып өсімліклеріні сейір етелер бе ондан да ғайры ыратланалар. Қанымдан сон ашамақта керек ашхане. Умен алғанда бұ ердек чоқ инсанлар сыға еді, инсанның санынға ғайры столларының қошылмасы мүмкін еді. Көргеніңіз кібі екінші қаттан музыкантларының эсас ерлары, нағмелері яңырай ве ашларыны насыл кетіреді деп түшінсеңіз, әлбетте ер асты йолларындан андан көтерілген ашчылар ашларыны бұ ерге ұзата еділер, сон бұ ерде ос ашларыны аша еділер. Ондан ғайры чоқ шәйлеріні айтмаға мүмкін, сіз сейір еткеніңіз кібі үслюп, инглес үслюбында тешкіл етілген не үшін инглес үсулы. Чүнке Воронцовның өзі Англияда яшады ве ербір гүзеллікні о үслюпте яратты. Көргеніңіз кібі ратлық одасы ве бұ ерлерде Ауропада белі олған ресамларының эсерлері тағдим етілген ербір шей ратлық үшін бар ве ондан да ғайры бұ ерде ойнамақта мүмкін. Енді есе сарайының Дженюби күріш еріне кечеміз. Көргеніңіз кібі бізі мүсілімізге яқын олған күріш ер. Ондан да ғайры араб языларынен язылған ке Аллахтан ғайры ғалип йоқтыр. Нетижелеріні чықармақ мүмкін, әлбетте Михаил Воронцов бізім динімізге өз емиетіні берді ве Алупка шәйірінде жәміні құрған еді. Демек, бөлі ядекарлықлар сарай ұммен алғанда Қырым дағларыны қатырлата, бұл хазинені біз сақламақ керекміз. Музыка.
Иншаатны исе алтыдане Арслан Хорчалай, сіздің көргеніңіз кібі бұ ерлерде неге чықмақ мүмкін? Елбетте қара деңіздің соңсызлығы, ондан да ғайлы ешірліклер ақында тариф етмек мүмкін, ама қара деңіздің қоқысы сізге бір шеге етмедек. Демек, хэштег-хэштег программасы ось ішіні девам ете, біз мавы деңізден ешірліклерге кетежекіміз. Ешіліклер ұммен алғанда бұт шардаге бақчадыр. Бұй ерде дүнияның ер бір ерінден кетірілген чешіт 150-ге яқын тереклерінің түрі мевжіттір. Ондан да ғайры, ешіліклерден де ғайрысыз, бұй ерде бұр шейіні көрмек мүмкінсіз. Не деп түшінсеңіз, біз әле олымыз. Алупка ақында тариф еткенде Қырым татар халқының фікіріне бірінші небетте Совет бірлігінің екі дефа қараманы Аметхан Султан кіре. Болі ажайып инсан дженкнің сонке вақтларына қадар бұ ұшақта, яни ла 7 ұшағында ос жесурлігіні көстерді. Үгімде тұрған КС-1 самолетінде ос тетқиқатларыны кечіре еді. Демек, Алупка шайрынде оңа бағышланған музей чалыша, келіңіз бірабірлікте бұ музейнен танышылайық. Музей «Дважды Героя Советского Союза» заслуженного летчика-испытателя СССР Аметхана Султана был открыт в 1993 году. Музей располагался тогда в Доме культуры, где было выделено помещение под музейную экспозицию. Экспозиция называлась «Жизненный путь Аметхана Султана», и первую экспозицию готовил крымско-татарский художник Али Мусеинов. Музейная экспозиция в Доме культуры проработала до 2005 года. До 2001 года музей был в статусе народного музея, а с 2001 года музей становится отделом Крымско-Татарского музея культурно-исторического наследия. Уже когда он вырос, когда он уже работал вдали от родины, он каждый свой отпуск проводил только в Алупке. И даже те испытания, которые он проводил здесь, в Крыму, чаще всего, которые были засекречены, полигоны, 1-2 дня, если разрешали летчикам-испытателям выходить за территорию полигона, то он обязательно приезжал сюда, в Алупку. И к своему 50-летию он сочинил единственное свое стихотворение, назвал «Алупка», и последние строки: «О, Алупка, моя любимая, я горжусь твоей красой и хочу, чтобы ты, Алупка, вечно гордилась мной». О нем написано очень много книг, очень много статей. Устанавливают бронзовые бюсты. Так, в 1998 году в Дагестане, в Махачкале и в Каспийске были установлены бюсты Аметхана Султана. В Каспийске школа номер 8 носит имя Аметхана Султана. Село Цовкара, где родился отец Султан, тоже установлен бюст. В 2010 году на центральной площади в городе Ярославле установлен самый большой памятник Аметхану – 15-метровая стела, самолет, две звезды и бронзовый бюст. В 2013 году на Аллее Славы в городе Киеве установлен бюст Аметхану Султану. В Феодосии на Аллее Славы установлен бюст Аметхану Султану. В октябре 1971 года в Симферопольской обсерватории Бурнашева нашла малую планету и назвала ее Аметхан. И только спустя время, пройдя все международные нормы, Российская академия наук в 2002 году только выдает официальное свидетельство о присвоении малой планеты имени Аметхан. В 2000 году Верховный Совет Крыма принял решение о присвоении Аметхану посмертно звание «Почетный крымчанин». Тасавур етіңіз, айны бұл соқақлардан ер күні Аметхан Султан мектепке бара еді. Ондан да ғайры оз достларынен ойна еді. Нерде олам деп түшінсеңіз, оның евінің алдында тұрам. Чүнкі бұл ев оның евідір, оның бабасы құрған. Айны осы мүліклерде, ама апсос кешімді бір торынчығы қалды, ой евге, ой келе. Мен берлесем, шымды бұл ер япық, ама үмітетем ке, сіз бұл ерге келсеңіз, қапылар айтшық олажақ.
Енді ісі шеерінің тарихына кешсек, 1400-ші сенілерде бұй ерлер Османлы империясының сыңырларына кірген. 19-ші асырда есек көй оларақ қайт етілі, тек 20-ші асырда насыл оларақ шеер адыны қазана, ондан да ғайры не үшін алупка. Оның манасы не екен, асыл сөзінің манасы тілкінің ювасы екен. Егер де шерді қырым-татар мұйытыны есетмеге, көрмеге істесеңіз, айны бұй ерге келме керексіңіз. Не үшін деп түшінсеңіз, чүнке бұй ерде Рустем Эминов еркезге белі олған санат есерлеріні ажайып бір ерчікте топладым. Архамда олған ресімлер, 70-ке яқын ресімлер қырымның тарихыны ве ұңмен алғанда Алупка шерінің гүзелігіні нұмайыш еті ве ондан да ғайры ешиялар. Ве іштімайы ағларды айталар ке бегенген қабиханелерге өз нетижелеріні бере білесін. Дүния бойынша бұй ер бірінші дебетте сайлай екен. Шындымаға әлішер ярдым етежек, мен сізге көстереже. Демек, Алупка шерінде олсаңыз, бұй ерге келе білесіңіз, ве осыратлығыңызды гүзел есерлеріңізді де қалдыра білесіңіз. Бұл есерлерден бұрысы, яш балачықлар келелер, ве ос суретлеріні чыза екенлер. Илдан сон олар ербі шейлеріні тапалар, ве қуаналар. Ең мұймы бізі мединиетіміз яшасын, ве инкишаф етсін. Сұқақларындан кешсеңіз, бөлі әдейі бір чешмені көре білесіңіз, әлбетте бұ тарихке бай чешмедір. Әвел замалары айны бұ ерде өзерінің текнелерінен қадылар күрлеріні юғалар, әлбетте шымды күр юған машиналар бар, бұл үшіні бір күмсе япмай. Амма суларыны да бұ ерден ала еділіп, мен ічмеге шымды көңілім бармас, амма ең әдейіп сана, та не керек, бар, табиат, сулар аға, тыншылық үште. Қырымны чок ресамжылар өз есерлерінде акс еттіреді. Оларының сұрасына Айвазовский кірем. О айны бұ ерде отырып, Алупканың ең гүзел сүзгілеріні есерлерінде яратайды. Оның дұқатыны желп еткен шилер, бұ бірінші дебетте деңіз ве қайелер. Енді есе бұ ерлер севішкенлерінің ерлеріне айланды. Демек бұ ерге келе білесіңіз, Қырымның ең есас сүзгілерінен таныш олыңыз. Мені ілхамландырғаншы әлбетте бұ дағлардыр. Айны бұ күнде, айны бұ шерде. Деңізден юксеклікте, километр юксеклікте тұрам. Қайда деп түшінсеңіз, әлбетте бұ Айпетри дағлары. Бұ ерден сіз шерні көрмек керек едіңіз, ама бөлі қырау олғаны себебімден бұ шейні көріп оламаймыз. Суықлық қар әрбір месімнің гүзеллігі бар. Экстрим спорт шешіні севген ватандашларымыз айны бұй ерге келе білелер, чүнкі еллардан көтерілгеніңізде түрлі қиыншылықларыны көрмек мүмкінсіңіз. Амма жаяу да үрмек мүмкін. Мен белесем, ажайып табиат, шымды үш бір күнде үш аваны көре білеміз. Қыш олсын, яғымыр олсын, амма бар мевсімі. Көргеніңіз күбі Архамда 20-ші асырға айыт олған келісе, яне Архангел Михаил адыны ташы, бұ ажайы бинаны белі мемар Васильев құрды. Чоқ еллар девамында бұ бина виран етілді, шымды көргеніңіз күбі ажайып тіпкілену үшлері алып барыла. Демек бұ күзелліклеріні сейрете білесіңіз. Воронцов Қырымға келгенінде күлседен ғайры жәмилеріні де құрды. Бұ елларда жәми ерлешкен еді, инанмасаңыз сейретіңіз. Жәмінің алдында базар сақланып қалды, көргеніңіз күбі бұ базар елі. Ама мевсім олғаны үшін де бұ шейлер тюкалар япық. Демек, Алупкаға мевсімде келіңіз, әрбір шей чалышы жақ. Айна жайып тар соқақларының бірісінде еркезге белі олған архив Куинчы яшаған еді. Оның квартирасы сақланып қалды, көргеніңіз күбі бөлі ажайып ядекарлықыны тапмақ мүмкін. Ондан төбесінде оның квартирасы. Умен алғанда бұ инсан бірінші оларақ пейзаж ұсылының мектебіні құрды. Ондан да ғайры бірінші оларақ Қырымның манзарасыны гүзелдестіру ресімдері оның эсас эсерлеріне айланды. Демек бұ үшлеріні сейір етіңіз, ве бізден айрылмаңыз.
Вот в чем вопрос. Достойно ли смиряться под ударами судьбы? Или надо оказать сопротивление? И в смертной схватке с целым морем бед покончить с ними? Умереть, забыться и знать, что этим обрываешь цепь сердечных мук и тысячи лишений, присущих телу. Это ли не цель желанная? Скончаться, сном забыться, уснуть и видеть сны. Вот и ответ. Аңлағаныңыз көбі 1964 сенесі шығарылған Гамлетнің монологы, яғни Шекспир жазған есері бұл жерде түсірілді. Әрбір жай айны, ама енді ол актерлар жоқтыр. Мирақлы мәліметтерге келсек, Европа бойынша бірінші оларақ 1902 сенесі Александр Бобров тарапынан бала санаториясы құрылды. Көргеніңіз көбі бұл бала санаториясы шындыге қадар чалыша, жәнтен алдын Алупка шәрінде 24 шфахане чалышайды. Совет дәуіріндесе айны шфахане шәр статусын алды. Көргеніңіз көбі ер шәй чалыша, демек гүзеллік те сақланды. Әвел замалары Мисхор ве Алупка көлерінің ортасында, яғни Хастабаш шоқырағының алдында бір қарти ве қартбаба яшағалар. Әлбетте қарт инсанларының бір мақсатлары бар ве оларының түшінделері өзлеріне өлімліклеріні азырламақтыр. Насыл айтып, пара тапмақ ақында түшінген екі қарт оларының пікіріне бір шекеле. Бұ орманда олған отыларыны топламақтыр. Сабадан тұрып, қарт бабай одын құдырмаға кете. Отынларыны топлай ве әжайып бір чоқырақ, яғни Хастабаш чоқырағының алдында суын ішіп, дерекке таянып, ұйықтап қалам. Ондан соң Харти айта ке, қайда мені мақайым, бе оны қыдырмаға кетеп. Йолда оның алдында бір яш оғланшық раст келе. Сорай, бөле инсанны көрмедің ме дей? О айта, сен алжыдың ма, апай, мен сенің ақайың да дей. Әрбір шейіні айта, демек бұл суын ішкен инсан яшара екен дей. Сабадан Харти тұрып, айны о чоқыраққа кете, суын іше. Сон көргені көбі дау қартиде жоқ, қартбабай түшіне. О бір ерде қалғандыр. Оны қыдырмаға кетеп. Қыдыра-қыдыра тапқанда, ажайы бір күчік бір дерекчікінің астында бір балачық құндақта ята екен қартиінің шейлерінде. Ақлағаныңыз көбі апайлар ер бір вақыт чоқ шейлерге тоймайлар, демек өз аятыңыз ақында түшініңіз. Демек, бүгін біз сізге әжайып шер ақында тариф еттік. Әлбетте, Қырымның ер бір ері алтындыр, дженнетір. Демек, бақта чоқ шейлеріні айтмаға мүмкін, яңы ерлеріні ашымақта мүмкін. Бір сырны сізге ашыжам, яңы мевсімні менің башқа бір зенадашым ашыжақ. Мен сізлерінен сағылықлашам, ер бір ерде олсаңыз, хэштег қоймаға ұнытмаңыз.